Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай тамаша екі деңгейлі кафе, 100 адамдық банкетный залымен және де мына жерде екі бірдей кабинкасы, комплекс сатылымға шығып тұр. Кірген кезде осы мынандай тамаша прихожая, үлкен зал, күнделікті отыратын, мына жағында кухнясы, көрсете кетейік тоже. Дайын жұмыс жасап тұрған кафе. Мінекей, осындай тамаша, тап тұйнақтай кухня. Кухнядан задний дворға шығып кетеміз, оны қазір көрсетеміз. Бұның ең қызығы, бағасы арзан, почти үйдің құнымен барабар бұның бағасы. Және де бұл комплекс кафе, үй, төрт бірдей квартира. Бағасын соңында айтатын боламыз. Міне, кірген кезде мына банкетный залға шығып кететін лестницамыз, а мына жерде осындай шағын ғана бірінші кабинкасы, мына жерде тоже бір 15 адамға лайық екінші кабинкасы, осындай дайын ремонтымен, толық жиһаздарымен, посудасымен. Келесіде рахаттанып жұмысыңызды ары қарай атқара бересіз. Ал екінші этажға кеттік. Екінші этажда жаңа айта кеткендегідей мини тойхана. Осы ауылды, осы елді мекенді толық қамтамай ететін, любой мероприятияңызды ұялмай өткізе беретін осындай тамаша зал, осындай ремонтымен, неоклассика. Көріп тұрсыздар, 100 адамның, мінекей, сервировка жасалынып қойған. Осындай тамаша банкетный зал, қыз ұзату дейсіз ба, жаңағыдай любой бесік той, құдалық, құдайы, любой мероприятияңызды рахаттанып өткізе бересіз. Кеттік. Мына жанында және де өте үлкен террасасы бар. Бұл террасаға да мына жерге летний столиктер қойып, осы, мінекей, жан жақтағы ауыл аймақтың тұрғындарын беймарал осы жерде күтіп, мына жерде тамаша үлкен балконы бар. Здание екі деңгей, өте үлкен, 300 шаршы метр. Орналасқан жеріне келетін болсақ, мінекей, өте үлкен тамаша трассаның бойы, асфальт көше, бірнеше автокөлікке арналған керемет парковкасы бар алдында. И және де бұның еще ең кереметтігі қазір айтамын. Өте үлкен үй бар, алты бөлмелі, төрт бірдей тапчан бар. Мінекей, қараңыздар, мына жерде, міне, төрт бірдей тапчан бар, летнигі астында, полностью навес. Мына арқасында тұрам дейтін жандарға алты бөлмелі үйі бар, бәрі осы бір бағаның ішінде. Және де ар жағында төрт бірдей квартирасы бар жалға беріліп тұрған. Осындай тамаша, бір оқпен төрт қоянды ұтып алатын, атып алатын момент келіп тұр. Бағасы 100 миллион теңге. Не бар, осы төрт объектінің бағасы бір үйдің құнымен алып үлгеріп қаламыз. Толық мәлімет Реалшы Шымкент парақшасында.